Ақтөбелік тұрғын әлеуметтік желі арқылы облыстық мәслихат депутаты Амангелді Есеркеповті балағаттаған. Уақыт өте екеуінің бір кездері колледжде бірге жұмыс істегені анықталды. Диапазон басылымының мәліметінше депутаты балағаттаған ақтөбелік тұрғынға қатаң жаза қолданылу керек еді, алайда оған рақымшылық жасалды. Былтыр жазда Ақтөбе облыстық білім басқармасының Facebook парақшасында ауыл шаруашылық колледжінің директоры Амангелді Есеркеповтың зейнетке шыққаны туралы жазба жарияланды. Сол жазбаның астында желі қолданушыларының бірі ақмақ, мақұлық, кәрі шал деген балағат сөздер жазып пікір қалдырған. Қапа болған депутат пікір жазған адамды сотқа беріп, үстінен қылмыстық іс қозғады. Сотталушы бұрын ауыл шаруашылық колледжінде алғашқы әскери дайындық пәнінен сабақ беріп, Амангелді Есеркеповтың өзі прокурор қаулысымен жұмыстан шығарып жіберген оқытушы болып шықты. Сондай-ақ ол өзінің кінәлі еместігін, Facebook-те ешқандай аккаунты жоқтығын айтты. Сот әлеуметтік желіде сотталушының аккаунты барын, сондай-ақ психологиялық-филологиялық сараптама қорытындысы бойынша ол жазған сөйлемде әдепсіз, адамды қорлайтын сөздер барын анықтады. Сотталушыға жасалған рақымшылыққа байланысты ол 50 сағатты қоғамдық жұмысқа тарту жазасынан босатылады. Алайда ақтөбелік тұрғын депутатқа ақылық зиян келтірген үшін оған 100 000 теңге көлемінде ақша төлейді. Осы іс бойынша жұмыс істеген адвокаттардың 500 000 теңге еңбекақысы тағы да бар. Құрметті көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар? Сотталушы өзіне лайықты деңгейде жаза алды ма? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.